Мука премиум-класса. Элитная посуда ручной работы – это украшение вашего дома и всегда желанный подарок. Салон «Богема» представляет изысканные сервизы из лучшего фарфора и знаменитого богемского хрусталя от ведущих брендов Чехии и Германии. Прямые поставки, все формы оплаты, рассрочка, подарочные сертификаты. Уже в продаже новая коллекция. Оригинальное качество по самым низким ценам. «Богема» – посуда, которая создает настроение. 101-й стрелковой бригады 7. Құдықтардың саны 188 құдық ашық тұр, соның 94-ті осы өздеріміздің командалық мекемелер өздерінің құдықтарын жапты қазір таңда. Кәріз құдықтарының қақпақтарын қолды қылу тыйылмай тұр. Қала әкімдігі жанынан құрылған жұмыс тобы қарашадан бері 188 ашық құдықты анықтады. Ал енді қысқы жұмыстарға негізінен атқаратын жұмыстарға келсек, барлығы 2000 шақырымның үстінде жол бар. Осы жолдардың ішінде бізде 405 шақырымы қиын жолда болып есептеледі. Қазақавтожол мекемесі тасжолдардың қысқы күтіміне кірісіп кетті. Жұмысшылар тәулік бойы кезекшілікке көшкен. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, эфирде жаңалықтары, студияда Айман Болатқызы. Шахар маңындағы өзен көлдерге шыққанда абай болыңыз. Мұз әлі толық қатпаған. Судың үстіне шығу қауіпті. Өткен аптада суға батқан балықшы құтқарылды. Құтқарушылар ескерту жасап жатыр. Балық аулауға шықсаңыз, байқаңыз. Себебі қатты аяздың жоқтығынан өзен көлдің бетіндегі мұз жұқа. Құтқарушылар екі күннен бері дабыл қағып, тұрғындарды ескертіп жүр. Арнайы рейд жүргізіп, Қарғалы Елек өзендері мен Ақтөбе су қоймасының жағалауын бақылап, балықшыларға ескерту жасады. Бұған негізде жоқ емес. Өткен аптада құтқарушылар суға батқан балықшыны аман алып қалды. Ақтөбе су қоймасында күні бойы балық аулап, кешқұрым үйіне қайтпақ болған ер адам мұз жарылып, суға түсіп кеткен. Лед не монолитный, наблюдаются частые промойны. Оқиға бейсенбі күні кешқұрым болған. Ер адам күн ұзағына су қоймасының екі жағына кезек шығып балық іздеген. Кеш батып қалған соң үйіне қайтпақ болып, көлдің келесі бетіне шығамын дегенде суға түсіп кетеді. Абырой болғанда су жағасында отбасымен демалып жүрген ақтөбелік көріп қалған. Ол 102-ге кейін жақын маңдағы құтқару бекетіне хабарлаған, тіпті көлігімен жолға шығып, құтқарушыларды жолықтырып оқиды. Оқиға орнын көрсеткен. Балықшыны құтқарып, дәрігерлердің қолына тапсырдық. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті мамандарының сөзінше, қазір Ақтөбе су қоймасындағы мұздың қалыңдығы 20-30 сантиметр, ал Қарғалы мен Елек өзендерінде 15-20 сантиметрге дейін мұз қатқан. Алайда мұз бетіне шығу әлі қауіпті. Ақтөбе су қоймасында мұздың жиі жарылатыны анықталған. Сондай-ақ мұз бетіне көлікпен шығуға қатаң тыйым салынған. Әкімшілік айыппұл салынады. Әсел Салимова, Мирлан Аманжолов, тәулік. Облыста үш айға созылған учаске жедел алдын алу шарасы аяқталды. Бұл туралы полиция департамент хабарлайды. 800-ден астам жалдамалы пәтер тексеріліп, 200 пәтерді салық органдарына тіркеместен жалға беріп отырған анықталды. Енді олардың ісімен салықшылар айналысады. Атыс қаруын ұстау және сақтау ережесін бұзған 209 ақтөбелік әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Тіркелмеген 31 қару тәркіленген, 1300 адам ішкі істер органдарының есебіне алынды. Олардың 600-ден астамы отбасының шырқын бұзатындар. Үш айда облыс бойынша полиция 39 мың әкімшілік құқық бұзушылықтың алдын алды. Қоғамдық орындарда ішімдік ішкен 2000-нан астам адам жауапкершілікке тартылды. Ашық жатқан кәріз құдықтары аяқ астында аңдып жатқан ажал аузы. Жыл басынан қала бойынша ішкі істер органдарына құдық қақпақтарының ұрлануына байланысты 500-дің үстінде арыз түскен. Ал қалалық әкімдік жанынан құрылған жұмыс тобы қарашадан бері рейд өткізіп 188 ашық құдықты анықтады. Оның 94-іне қайтадан қақпақ орнатылған. Рейд жалғасып жатыр. Бүгінгі таңда табылған құдықтардың саны 188 құдық ашық тұр, соның 94-і осы өздеріміздің командалық мекемелер өздерінің құдықтарын жапты қазір таңда. Ішкі істер басқармасына 515 арыз түсті. Осы қарыз именно құдық қақпалы ұрлану бойынша. Бұдан басқа қазіргі таңда электр желілерінің ұрлану, трансформаторлардың қосалқы бөлшектер ұрлануы жиілеп кетті. Осыған байланысты қазіргі таңда
қалақ әкімдіктен төрттіп құрылып, осы 8-9-90 күндері қалауыманда орнасқан металл қабылда орындарын аралап, аралау жұмыстан жүргіздік. Осы аралау барысында қалада екі орыннан қала көшелен бойында шойынды қоршауларын, сонымен қатар трансформат қосалқы бөлшектерін сымдарын анықтадық. Осы қыста өңірістімен өтіп жатқан мемлекеттік халықаралық маңызы бар тас жолдардың күтіміне 90 бірлік техника жұмылдырылады. Олар дайын. Ал тағы қажет болған уақытта қосымша келісім шарт жасалып, техникалар жалға алынады. 9000 тонна инертті материал қорда бар. Көктайғаққа қарсы 600 тонна тұз әзір. Бүгін Қазақ автожол мекемесі басшылығы қысқы жұмыстарға кірісіп кеткендерін мәлімдеді. Қазақ автожол кәсіпорны қыстың қамын жазда ойла деген нақылды жақсы білет. 300-ге жоқ жұмысшы бүгінге дейін әзірлікті толық аяқтап іске кірісіп те кеткен. 90-нан асатын техника қыс бойы республикалық маңыздағы тас жолдардың күтімімен айналысады. Оның 78-і қазір бар. 8-10 бірлік техника алу үшін келісімшарт жасалып жатыр. 2019 жылғы 1 қаңтарға дейін тағы 12 техника қатарға қосылады. Ал енді қысқы жұмыстарға негізінен атқаратын жұмыстарға келсек, барлығы 2000 шақырымның үстінде жол бар. Осы жолдардың ішінде бізде 405 шақырымы қиын жолдар болып есептеледі. Апасының учаске дейміз, негізіне семей қарыс толатын. Осы жолдарға біз аса назар аударамыз. Осы жолдардың бойында барлығы 38 километрге железобетонный капитальный типте қарыс ұстағыш қондырғылар орнатылған. Оның басқа өзіміздің күшімізбен талдан тоқыған қоршауларымыз бар. Бұлар 3500, яғни 3,5 километр тал тоқыдық. Оларды енді қардың жауына байланысты өзінің жаңағы қиын учаскелерге осы қондырғыларды қондырамыз. Одан бөлек қар қалын жауған уақытта жолдың екі бетін техникамен жыртып, жұмысшылар қардан да қар тоқтататын бөгеттер жасайды. Көктайғаққа қарсы да инертті материалдар қоры жасақталған. Бұндай жол белгілердің 70 данасы дайындалып, яғни тайғақ жол деген знактарды жол бойына қоямыз. Бұдан басқа үлкен көтерілетін подиумдарда төменге түсетін спускілерге жол жиегіне дұз араластырған құм топырақтар дайындап қойдық. Бұлар да жеткілікті. 9000 тонны инертті материалдың 600 тоннасы тұз, ал құмдар қазір бастан тас жол жиектеріне үйілген. Қазақ автожол мекемесінің басшылығы бізге ұзын осындай тас жолдар бойында мынадай құм үйілі жатады деп түсіндірген еді. Шын мәнінде де тас жол бойында құм үйілі, онда жүргізушілерге алыстан көрініп тұру үшін, түсінікті болу үшін құм деп жазылып тұрады деді, немесе орыс тілінде песок деп жазылып тұрады деді. Егер де көктайғақ мезгілі болса, резинкелері тайып, көлік жүргізушілері қырға шығалмай жатқан уақытта күректерімен өздері тоқтап, көлігімен құмды жолға төсеп өте беруіне болады. Сондықтан жүргізушілер өздеріңізбен бірге қыс мезгілінде құрал саймандарыңызды дайын алып жүріңіздер. Қазақ автожол мекемесінің басшысы Әкімжан Өтемұратовтың сөзінше, оңтүстік өңірдің көлік жүргізушілері жоқ жерден проблема тауып береді. Әрине, елдің оңтүстігі мен батысының ауа райындағы айырмашылық жер мен көктей. Қыста батыс облыстардың үстімен өтетінін біліп жолға шыққан адам үскірік аяз, ұйтқыған боран көктайғаққа дайын болып шығуы шарт. Әйтпесе жаздық дизель отыны мен жеңіл киіммен, техникалық тұрғыдан жарақсыз көлікпен біздің тас жолдарды бағындыру мүмкін емес. Қазақ автожол жауапкершілік серіктестігінің барлық аудандар және қала іргесіндегі Ақжар Көзістек елді мекендерінде 17 бөлімшесі бар. Осы бөлімшелер қыс мезгілінде жылыту бекеттерінің қызметін қосымша атқарады. Жұмысшылар сондай ақ тәулік бойғы кезекшілікке көшкен. Бұл телефондарды енді көпшілік Ақтөбе облысының тұрғындары білу керек. Бұл жылдан жылға қайталанып келе жатыр. Яғни естеріңізге қайталап салайын, бұл телефондар, яғни 54-46-42 деген телефон 24 сағат күн ұзаққа істейді. Және бұдан басқа сотовый телефон бар 8777-554-3207 деген диспетчер. Тағы да қайталайын, 8777-554-3207. Осы жол бойында болатын оқиғалар болса, қалып қойған машина болса, осы телефонға звондап біздерге хабарласуларыңызға болады.
Бұл нөмірлерге қоңырау шалып, жалған ақпарат беретіндер де бар. Мәселен, көлігі жолда бұзылып қалған адамдар жол тазалығына жауапты жұмысшыларды көмекке алдап шақырып алады. Одан қалды ғаламторға өткен жылғы видеоларды қазір болып жатқан жағдай деп салушылар да бар. Жыл сайын Қазақ автожол мекемесін қаржыландыру ұлғайтылып келеді. Биыл 20 жылдықтарын атап өтіп жатқан мекеменің бастапқы кезде 900 миллион теңге бюджеті болған. Бүгінде тас жолдар күтіміне жылына 2 миллиард теңгеге жуық қаржы жаратылады. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Бүгін облыстық мәслихаттың кезектен тыс 25-ші сессиясы өтті. Депутаттар 2019-2021 жылдарға жоспарланған облыстық бюджетті пысықтады. 3 жылға қарастырылған қаржы 405 миллиард теңге. Келер жылы әртүрлі салаларға 172 миллиард теңге бөлінеді. Толығырақ алдағы бейнематериалда. 2019 жылға қарастырылған қаржы 172 миллиард теңге, агроөнеркәсіп кешенін дамытуға 6,5 миллиард, жеке кәсіпкерлікті қолдауға, мемлекеттік бағдарламаларды іске асыруға 1,7 миллиард теңге, жолдарды жөндеу мен күтуге 7 миллиард, қала құрылысына сәулетіне 8 миллиард теңге бөлінеді. Бұдан бөлек 16 білім беру мекемесінің құрылысына 1 миллиард 750 миллион теңге жоспарланған. Бұл мектептер салынса аймақтағы 11 үш ауысымдық білім ошағының жұмысы. В том числе в 2019 году доходы и расходы. 2019 жылдың бюджеті әдеттегідей білім, денсаулық сақтау салаларына көптеп бөлінеді. Оның ішінде білімге 5 миллиард, мамандар даярлауға 2 миллиард, 22 оқу нысандарын кешенді жөндеуге 635 миллион теңге қарастырылған. Спорт саласында да көп қаржы беріледі. 5 миллиард теңге спорт саласын дамытуға, спорт мектептерін ұстап тұруға бөлінеді. Инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымдарды дамытуға 1 миллиард 375 миллион теңге, көлік инфрақұрылымын дамытуға 2,2 миллиард теңге бөлінеді. Жоспар бойынша келер жылы 570 шақырым жол жөнделеді. Қала бойынша ірі аудандар Батыс екі мен Нұрақтөбенің тас жолдарына асфальт төселеді. Аудандар мен қатынас жолдарын қалыпқа келтіруге қосымша республикалық қазынадан 8 миллиард теңге бөлінеді. Жолдардың көрсеткіштері 53,5% құрайды деп ойлап отырмыз. Қандай объектілер болса, мен қазір қарап айттым. Хабда Ақтөбе жолы, Шұбарқұдық ойыл Хабда Дүстебе, Ақтөбе Болгарка Шұбарқұдық, Шалқар Бозой, Покровка Темір Кенкияк Ембі, ойыл Қаратал, Южный обход Ақтөбе Орск, сонымен қатар мына райондар Нұр Ақтөбе, Нұр Сити, Батыс Два деген жолдар салынып болады. Облыстық қазынада мәдениетті дамытуға келер жылы 97 миллион теңге бөлінбек. Әйтеке би, Шалқар, Ырғыз, Алға аудандарының мәдениет үйлері күрделі жөндеуден өтеді. Ауыл шаруашылығын дамытуға 5 миллиард теңге қарастырылған. Артылған қаржы мемлекеттік қызметкерлердің айлығын көтеруге жаратылады. Жұлдыз Мирханова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Қазақстан 2022-2024 жылдарға Біріккен Ұлттар ұйымы адам құқықтары жөніндегі кеңесіне өз кандидатурасын ұсынды. Бұл туралы бүгін Сыртқы істер министрлігі баспасөз қызметінің жетекшісі Айбек Смадияров мәліметті. Қазақстан бұған дейін 2013-2015 жылдары аталған кеңеске мүше болған еді. Сайланып жатса, белсенді жұмысын жалғастырмақ. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Санкт-Петербургте қазақстандық жүк көлігінің ішінен жүргізушінің денесі табылды. Ол асылып қалған. Қазір дипломаттар оның азаматтығын тексеріп жатыр. Қазақстан азаматы екені анықталатын болса, оның отбасына көмек көрсетіледі. Бұл туралы Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров мәлімдеді. Қазтаг агенттігінің хабарлауынша 9 желтоқсан күні көкөніс базасының ішінде тұрған жүк көлігінің кабинасынан сырт киімінің бауына асылып тұрған ер адамның денесі табылған. Жүк көлігі Санкт-Петербургке көкөніс жеткізген. Франция президенті Эммануэль Макрон сары күртешелердің наразылығына байланысты жағдайды шешу үшін нақты және дереу қолданылуы тиіс шараларды жарияламақ. Бүгін ол француз халқына теле үндеу жолдайды және Ересей сарайында жетекші кәсіподақтар мен бизнес өкілдерімен кеңеспек. Бұл шұғыл жиналыс шерушілердің талаптарын талқылауға арналады. Сенбі күні Францияның бірнеше қаласында сары күртешелердің қарсылық акцияларының 4-ші кезеңі өтті. Оған 140 мың адам қатысты, 2 мыңға жуық адам ұсталған. Акциялардан келген шығын орасан. Париждің өзіне миллиондаған евро шығын келген.
Брюссельде де сары күртешелер акциясы өтті. Бельгиялықтар Франциядағы наразылықтарға осылайша қолдау білдірді. Әлеуметтік қыс жақындап келеді деген ұранмен көшеге шыққан мыңдаған адам Бельгия премьер-министрі мен Франция президентінің отставкаға кетуін талап етті. Тыныш басталған акция полициямен қақтығысқа ұласты. Еуропарламент орналасқан ауданды бөгеген тәртіп сақшылары шерушілерге су мен газ шашты. Сары күртеше кигендер Франция мен Бельгия шекарасындағы жолды да жауып тастады. Еуропалық арнайы қызметтер Иранның жаңа зымырандары Еуропа одағының аумағына қатер төндіреді деп қауіптенеді. Бұл туралы Еуроодақтың барлау құрылымдарына сілтеме жасап, BBC хабарлайды. Барлаушылардың мәліметінше биыл Тегеран кемінде 13 рет орта және жақын қашықтыққа ұшатын баллистикалық зымыран сынақтарын өткізген. Бұл өткен жылғы сынақтармен салыстырғанда екі есе көп. Зымырандардың бірі 2000 шақырым қашықтыққа дейін ұшып, Еуропаның оңтүстік шығысындағы елдерге дейін жете алады деген есеп бар. Қазан айының басында Германия, Франция және Ұлыбритания үкіметтері Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне Иран зымыран сынақтары арқылы қауіпсіздік кеңесінің қарарын бұзып отыр деп шағымданған болатын. Иран бұл сынақтар тек қорғаныс үшін екенін және Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің қарарын бұзбағанын мәлімдеді. Сауд Арабиясы журналист Джамаль Хашогидің өліміне күдіктілерді Түркияға бермейді. Эр-Рияд оппозициялық журналистің Стамбулдағы консулдықта қаза табуына қатысты істің ақиқатын өзі ашқысы келеді. Бұл туралы Сауд Арабиясының сыртқы істер министрі Адель бин Ахмед Әл-Джубейр мәлімдеді. Түркия құқық қорғау органдары 5 желтоқсанда Сауд Арабиясы барлау қызметінің бұрынғы басшыларының бірі генерал Ахмед Асириді және тақ мұрагерінің бұрынғы кеңесшісін тұтқындауға ордер берген болатын. Ал қараша айының соңында Стамбул соты Сауд Арабиясының 15 азаматын Хашогидің өліміне қатысы бар деген күдікпен қамауға сырттай ордер берді. Лондон көшелеріне Брекситтің мыңдаған жақтаушысы шығып, Брюссельмен мәміленің талаптарын жақсартуды талап етті. Ал Ұлыбританияның Еуропа одағынан шығуына жасылдар партиясы үзілді-кесілді қарсы. Сарапшылардың пікірінше парламенттегі дауыс беру кезінде Брекситке қарсылар басымдық алып, қазіргі Британ үкіметі ыдырауы мүмкін. Ұлыбританияның Брексит жөніндегі министрі Стивен Баркли ертеңге жоспарланған парламенттегі дауыс беру өтпей қалуы мүмкін деген ақпаратты жоққа шығарды. Кей басылымдар Британ премьері Тереза Мэй Еуропа одағының билігінен мәміленің талаптарын мейлінше жақсартуды талап ету үшін 11 желтоқсандағы парламенттегі дауыс беруді кейінге шегеруі мүмкін деп жазған болатын. Англияның Еуропа одағынан шығу туралы келісімі бір ай бұрын жасалды, бірақ оны әлі Британ парламенті мақұлдауы керек. Арменияда өткен кезектен тыс парламент сайлауында премьер-министр міндетін атқаратын Никол Пашинянның «Менің қадамым» блогы көп дауыспен алда келеді. Армения орталық сайлау комиссиясы жариялаған алдын ала мәліметі бойынша «Менің қадамым» блогы 70.146% дауыс жинап тұр. Тағы екі көркейген Армения және мәдениетті Армения партиясы парламентке өтетін межені бағындырды. Ал елдің бұрынғы президенті Серж Сарксян басқаратын республикалық партия жаңа парламентке өткен жоқ. Сайлауға дауыс беру құқығы бар азаматтардың 48.63% қатысқан. Сыбайлас жемқорлықтың кесірінен әлемдік экономика жыл сайын 2,16 триллион доллар жоғалтады. Бұл жаһандық ішкі жалпы өнімнің 5%. Бұл туралы халықаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күніне орай жолдау жариялаған Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш мәлімдеді. Ол парақорлық пен алаяқтықтың алдын алу үшін қолдан келгеннің бәрін жасауға шақырды. Коррупция адамдарды мектептен, ауруханадан айырып, инвесторларды шошытады және табиғи байлықтарды ысырап етуге әкеп соқтырады. Жемқорлық өзге қылмыстарға жол ашады делінген жолдауда. Антонио Гутерриш салықтан жалтару, ақша жылыстату, өзге де қаржылық қитұрлықтар тұрақты дамуға залал келтіретінін мәлімдеді. Сол себепті ол әлемді сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресуге жұмылып, ұрланған активтерді қайтаруға шақырды. Украина Қазақстанға 80 миллион теңгені жымқырған тәжікстандықты тапсырды. Бұл туралы Алматы прокуратурасының баспасөз қызметі хабарлайды. Украина бас прокуратурасы күдіктіні Қазақстан ішкі істер министрлігінің сұранысына байланысты экстрадициялады. Умар Нумонов есімді тәжікстан азаматы Алматыдағы тергеу қапасына қамалды. Прокурорлардың мәліметі бойынша ол алаяқтық жолмен 80 миллион теңгені жымқырған, қылмыстан кейін ізін суытқан. Сол себепті халықаралық іздеу жарияланған. Арнамызда жарнамалық үзіліс, одан соң көретіндеріңіз. Ақтөбелік кәсіпкер әйелдер Түркиядан оралды. Олар бауырлас елдегі әріптестерінен көрген білгендерін өңірімізде жүзеге асыруға мүдделі. Тауар таңбаларын заңсыз пайдаланушылар көбейді. Заңгерлер кәсіпкерлерге қателікке ұрынбаудың жолдарын түсіндірді. Кей
киім қанша тұрады? 500 теңге. Ал балалар киімі? 500 теңге. Халық прайс дүкенінде барлық киім 500 теңгеден. Келіңіздер, Шернияз көшесі 60. Ал одан да арзанырақ болады ма? Әрине, екінші халық прайс дүкенінде барлығы 350 теңгеден. Киім, шаруашылық тауарлар, тұрмыстық химия, ыдыс-аяқ және тағы басқалар. Уалихан көшесі 10Б, Астана сауда үйіне қарама-қарсы. Бізбен бірге үнемдеңіз. Халық прайс дүкені. Бізде әрдайым бір баға. Халық прайс. Кәсіпкер әйелдер Түркия еліне сапармен барып тәжірибе алмасып келді. Бұл сапар барысында облыстың және түріктің кәсіпкер әйелдері кәсіпкерлік қызметті, білім беруді, әйелдер мен балаларды дамытуды, бизнесті бастаудың тиімді жолдарын сөз етті. Түркияның бірнеше әлеуметтік нысанын аралаған облыстың кәсіпкер әйелдердің айтуынша, ондағы әйелдері бастаған әлеуметтік бизнес мемлекеттің үлкен қолдауына ие болған. Соның бірі біз байқағанымыз, бұл Түркия елінде мемлекет тарапынан ісін жаңадан бастаған кәсіпкер әйелдерге өте көмек көрсетіледі. Мысалға Исмек деген оқу орталығын алатын болсақ, жаңа 370 бағытта олар оқыту жұмыстарын жүргізеді. Соның бірі мысалға ісін жаңадан бастаған кәсіпкерлерге ісін қалай бастау керектен бастап үйреткеннен бөлек, соны сол жобаны аяғына дейін қолдау көрсетеді. Кәсіпкерлікті дамытып, тәжірибе алмасу мақсатында Ақтөбе облысы мен Түркия арасында меморандум жасалған. Облыстан барған делегация кәсіби аспаздық, жеке рестораторлар мектебін, балалардың есту және сөйлеуді дамыту орталығын, Аташехир муниципалитетінің әйелдер кәсіпкерлік орталығын аралап, оларды жұмысымен танысты. Алдағы уақытта кәсіпкер әйелдері түрік әйелдерінің бизнес жоспарының тиімдісін өңірімізге енгізбек ниетте. Тауарлық таңбаны заңсыз пайдаланатындары көп. Өңірде тауар таңбаларын заңсыз пайдаланушылар саны артқан, жауапкершілікке тартылып жатқандар да жетерлік. Осыған орай облыстық әділет департаментінің мамандары кәсіпкерлерге түсіндіру шараларын жүргізді. Зияткерлік меншік құқықтарын қорғау, тауар таңбаларын пайдалану заңдылықтарын тексеру, түпнұсқа мен контрафактілік өнімдердің айырмашылықтарын көрсетті. Өз кезегінде кәсіпкерлер де мамандарға ұсыныстарын білдірді. Аймақта тауарлық таңбаны тіркеу онлайн тәртіпте де жүргізіледі. Алдағы 3 тәулікте облыста жауын шашын болмайды, шығыстан, оңтүстік шығыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 9-14 метрге жетеді. Ауа температурасы күндіз 0-5, кей жерлерде 8 градус, түнде -7-12 градус нөлден төмен. Шаһарда да жауын шашынсыз күн бұлтты. 13-ші желтоқсанда кей жерлерінде жауын шашын жауады, тұман түседі, көктайғақ болады. Желдің бағыты оңтүстік шығыстан соғады, күші 9-14 метр секунд, ауа температурасы түнде 7-12, кей жерлерінде 16. Облыстың оңтүстік бөлігінде 3 градус суық болады. Күндіз 0-5, кей жерлерінде 10 градус аяз, облыстың оңтүстігінде 3 градус жылы болады. 13-ші желтоқсанда күндіз 2 градус суық, 3 градус жылы, кей жерлерінде 5 градус суық болады. Хотите заказать очки? Экономьте время и деньги. Салон-магазин «Эксперт Оптика» предлагает весь спектр товаров и услуг. Врач-офтальмолог-контактолог проводит диагностику и лечение заболеваний глаз на современном цифровом оборудовании. Подбор контактных линз. Возможен прием по записи. В торговом зале широкий выбор оправ для взрослых и детей. Минимальные цены и сроки. Комфортно глазам, удобно вам. «Эксперт Оптика». 11-й микрорайон. Напротив православного храма. Телефон 23-28-39. Диван диваныш салоны Мияс мебельден қонақ және жатын бөлмелеріне арналған жиһаздар ұсынады. Мінсіз сапа мен итальяндық сән. Дайындау кезінде бағалы ағаш түрлері мен массивтері пайдаланылады. Сонымен қатар ыңғайлы, классикалық жұмсақ жиһаз. Ресей мен Белоруссияның нағыз ағаш фабрикаларынан үстел мен орындықтардың ассортименті, түрлі сән үлгілері, көз тартарлық түстері мен 20%-ға дейінгі жеңілдік көптеген сатып алушыларды қуантары анық. Диван диваныш салоны Султан сауда үйінде.
Жаңа жыл қарсаңында ғажайып күтіп жүрсеңіз, қыс қорманға келіңіз. Зейнесат мейрамханасы сіздің компанияңызға арналған жаңа жылдық шоу бағдарламасын ұсынады. Сіздерді сиқырлы мерекелік кеште көптеген қызықтар, сайыстар және сыйлықтар, және де басқа ғажайып тосын сыйлар күтуде. Бәсекелестерден озып дәл қазір өзіңіз және достарыңыз үшін ең жақсы жаңа жылды 960-960 телефон номері бойынша қоңырау шалып, Зейнесат мейрамханасына тапсырыс беріңіз. Біз сіздерді күтеміз. Дүкендерді қымбат па? Бізден сатып ал. Светофор дүкендерінің көтерме бөлшек желісі. Бұл өз-өзіне қызмет көрсету режимінде жұмыс істейтін дүкен қойма. Күнделікті сұраныстағы барлық тауарлардың спектрі. Ыдыс-аяқ, азық-түлік, ойыншықтар, тұрмыстық химия. 15-20%-ға дейінгі төмен бағалар. Біздің екінші дүкеннің ашылуын жіберіп алмаңыз. Тек қана 1 желтоқсан күні. Сіздерді бағалы сыйлықтар, ұтыс ойыны күтіп тұр. Мекенжайымыз Заречный 1 ауылы, 115-А құрылыс. Біз сіздерді күтеміз. Светофор, төмен бағалар дүкені.